Жарқыра жайна Астанам. Бүгін осындай атаумен Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебі Мирас балабақшасының тәрбиеленушілерімен бірлесіп, Астананың 20 жылдығына орай мерекелік өнер флешмобын ұйымдастырды. Оқу орнында өтіп жатқан Ел жүрегі Астана атты 10 күндік аясындағы шараға мектеп оқушылары қызу дайындықпен келді. Олар әуелі кішкентай бүлдіршіндермен бірге Астананың символы бәйтерек монументін жасап, қолдан шыққан бұйымын кішкентайларға сыйға тартты. Осылайша елордамызға өзіндік сүйіспеншілігімен мерекелік құттықтауын жолдаған атыраулық балалар өнер флешмобында ән айтып би биледі. Қазақстанның көк туын бейнелейтін түсте киінген оқушылар мен балалар Астананың бүгінгі жетістіктерін мақтан тұтатынын жеткізді. Бұл өнер флешмобының негізгі мақсаты елордамыздың насихаттау. Оны біздер мына қасымыздағы Мирас балабақша бүлдіршіндерін шақырып, біздің мектептің оқушыларымен бірлескен осы Астананың символы бәйтеректі өз қолдарымен жасады. Сегодня в Назарбаев интеллектуальной школе города Атырау совместно с воспитанниками детского сада «Мирас» был организован праздничный флешмоб искусства в честь 20-летия столицы. Участники мероприятия собрались на стадионе школы, который был празднично украшен. Учащиеся совместно с дошколятами изготовили сувенир символ Астаны – «Байтерек». В процессе работы учащиеся школы рассказали малышам легенду про «Байтерек». Все участники проявили большой энтузиазм в изготовлении сувениров. Позже ученики НИШ подарили их маленьким гостям школы. Сегодня в такой солнечный день в нашей школе удивительный праздник. Праздник красок, можно сказать. В честь 20-летия нашей столицы мы приурочили флешмоб. Своеобразие этого флешмоба состоит в том, что это флешмоб, такой флешмоб искусства. Наши учащиеся совместно с детьми из детского сада «Мирас» сделали небольшие символы «Байтерек»,